Толгагы басталган келишекке мынаны жасаса жеңил босанады. Сиздин толгагыңыз калай өтөт? Ауыр, әлде жеңил? Жеңилету үчүн не істеу керектігін білесіз бе? Толгак кез келген ананы бір сәтке дір еткізетін сезім. Толга туу ананы үнсіз тұңғиыққа батырып, қысқа әрі терең ойлаған дейді. Тіпті танымайтын жанның толғатып жатқанын естісе, сонымен бірге жаны ауырады. Оған тілеулес болады. Жалпы, аяғы ауыр ел үшін жанашыр болмайтын жан жоқ өсірі. Әсіресе, қазақтың ұрпағы жүкті ананы әлемдегі ең сұлу әйел деп таниды. Оған құрметпен қарайды, бағалайды, сыйлайды. Үлкен апа жүлері аман-есен баласын бауырына басын деп, неше түрлі ырымын істеп, салтын жасайды. Қандай ырым екенін көпті көрген аналарымыздың өз аузынан естіп, сізге де керек болар деген ниетпен видео етіп шығардық. Сәлем апа, 5 баланың анасы. Перзент біз үшін өте қадірлі ұғым. Аллаға шүкір, бүгінде 5 перзентімнен 15 немере сүйіп отырған бақытта жемін. Келіндерім де, қыздарым да құрсағына бала біткен кезде бірінші болып өзімнен сүйінші сұрайды. Бұл кезде көзден, сөзден қорқам. Мелінше 3-4 айға дейін басқаларға естіртпеуге тырысамын. Келіндерімнен де соны талап етемін. Ауырзат көтертпеуге, барынша күтінуге мүмкіндік жасаймын. Жақсы, құнарлы тамақтануын қатаң қадағалаймын. Тырысып алған киімдерге шектеу қоямын. Қазақ өте ырымшыл халықпыз ғой. Ал босанатын сәті жақындағанда оң ырымын жасаймын. Ол толғағы жеңіл, босану оңай болсын деген аналық ниетім. Білмейтіндер болса айтып өтейін. Жеңіл көрпе немесе жамылғыны жерге төсеп, жүкті келіншекті жатқызу керек. Екі жағынан екі әйел міндетті түрде босанып, бала сүйген әйелдер болсын. Бисмиллахи рахмани рахим. Жаратушы қолдай көр деп бастап, оң-оң деп кезек-кезек бір-біріне қарата аударады. Өзім осырымды жасаған күні-ақ келіндерім толғатып перзентханаға жиналатынбыз. Сөйтіп тәп-тәтті немерелерімізді еш қиналмай қолымызға аламыз. Босану сәтін асыға күтіп жүрген аналарға осырымды жасап көруге кеңес беремін. Карима Ахметова, 4 баланың анасы. Алла бере салған бір ұл, 3 қызым бар. Қыздарымды иелеріне аманаттап тапсырғанмын. Олардың толғатқандарын көзімен көрмесем де, жанымен сезіп, жүрегім алқынып алаңдап отырамын. Ал қыздарымды жас көретін жалғыз ғана келінімді бала көтергеннен бастап бөбектеймін. Тұңғыш немеремді дүниеге келген кезде басығасында өзім болдым. Алла қаласа жақында тағы да бөпе күтіп отырмыз. Бар күшімді аман-есен босандырып алуға жинап отырмын. Келінім толғатып бастаған кезде ең алдымен құлағындағыны, қолындағы алтындарын шешкіземін. Сандық біткеннің аузын ашамын. Есіктерді де айқара ашып тастаймын. Қай қазақтың сандығын шкафын ашсаң да түйіншек тұрады. Сол түйіншіктердің түйінін шешіп, босатып қоямын. Тіпті шашып жайып салуға да рұқсат етемін. Тағы да бір қатты ұстанатын қағидам бар. Толғағы басталғаннан ақ перзентханаға жүгірмейміз. Әбден пісіп жетілген уақытын күтеміз. Өйткені жас кезімде ішім ауырса болды, ауруханаға жүгіретінмін. Сөйтіп толға қашып кетіп, 3-4 күнімді босқа өткізіп қиналғанмын. Осы қателігімді қайталамас үшін толғақты жақсылап пісіреміз. Тойдырып тамақтандырып аламыз. Қажетті заттарымызды түгелдеп, содан кейін барамыз. Ботагөз Исабекқызы, 4 баланың анасы. Толғақ тойласам бүкіл өмірім көз алдыма келеді. Уақытша ғана, бірақ өте ұзаққа созылатындай әсер сыйлайтын бұл ауыртпалық жақындарыңды, балаларыңды жақсы көруге, оларды бағалауға септігін тигізеді. Менде толғатып жүргенде жасайтын өзіндік сенімім, арымым бар. Тұңғышымды дүниеге келетін кезде әжемнің айтқандарын құлағыма құйып алғанмын. 4 перзентімде де осы әдісті қолдандым. Толғақ бірден басталмайды ғой. Белгі бере бастағаннан ақ көбірек қозғалуға тырысамын. Шашымды өріп, басыма ақ орамал ораймын. Сөйтіп, 2 суала қамыр илеп жаямын. Қамыр жаяу толғақты пісіреді деген болатын. Сосын толғатып жүргенде құрманы, шоколадты, құртты көбірек жейтінмін. Бұл көбірек су ішуге ықпал етеді. Жалпы босануға жақын қалғанда қою тағам жемеуге тырысамын. Сұйық тамақ қаңсарым ауады. Қамырды жайып болған соң тоя кеспе көже ішіп аламын. Сенің қарның тоқ болса бала да тоқ туылады деп әжем мима қойып қойған. Міне осы әдістерді әр баламда жасаймын. Сенгеннен кейін бе әлде алланың сыйы ма, толғағым өте жеңіл әрі тез болады. Міне біздің кейіпкерлеріміз осылай дейді. Оларға ұл-қыздарының қызығын көріп, немерелерінің рахатына бөлене беріңіздер дегіміз келеді.
Ал сиздерше, патша көңілді көрермендер. Толғақты жеңіл өткізу үшін, әрі оңай босану үшін жасалатын ырымдарға сенесіз бе? Және бұдан басқа қандай ырымдарды білесіздер? Білсе отырыңыздар. Достар, біздің каналға жазылып, лайк басуды ұмытпаңыздар. Келесі шығарылымдар тек қана сіздер үшін.